қандай дәрі есте сақтау қабілетін жақсартады ми жеткілікті түрде қанмен қамтамасыз етілмесе алдымен есте сақтау қабілеті бұзылады бұл өте қауіпті ми адам өмірінің функцияларын реттеуге жауап береді ал өміріміздегі функциялар жүрек соғысы тыныс алу ауа жұту бұлшық жұмысы есту және көру осының бәрі мидың атқаратын қызметі ал мидың дұрыс жұмыс істеуіне жадтың үлесі үлкен сондықтан да жатты яғни есте сақтау қабілетті жақсартуға тиіспіз ол үшін медицина мамандары түрлі дәрмен, мен дәрумен ұсынады ал ғалымдар жатты жақсартуға логикалық есеп шығару сөзжұмбақ шешу жаңылтпаш айту керемет ықпал етеді дейді Есе сақтау қабілетін неге нашарлайды күйзеліс пен депрессияға түсу ұйқының дұрыс болмауы б дәруменнің жеткіліксіздігі мидағы қан айналымының бұзылуы қан диабеті қалғанша бес қызметінің бұзылуы жүрек өкпе бүйрек жеткіліксіздігі алкоголь немесе нашақорлыққа тәуелділік бас миының жарақаты мидың самай бөліктерінің хирургиялық емдеу инфекция түсу қатерлі немесе қатерсіз ісік есте сақтау және ми қызметін нашарлатады енді қандай дәрілерді ішу керек белабилл форте гинко жапырақтарының сығындысынан жасалған антигипоксант бұл дәрі ми аймағындағы қан айналымы тұрақты бұзылыстар кезінде тағайындалады сонымен қатар бас айналу құлақтың шуылын да емдеуге қабілетті адамның есе сақтау қабілетін нашарласа осы жайсыздық пайда болады аталған дәрі ағзаның зат алмасуын жақсартады тромб түзілуін азайтады бұл мидың қан айналымын жақсартады бас айналу мидағы метаболикалық бұзылулардың басты белгісі тап осы жайсыздықтан арылу үшін гинком дәрісін ішуге кеңес беріледі фезам бұл мидың жұмысына аса қажетті цинарезин және перацетам құрамымен біріктірілген дәрі зейін мен есте сақтау қабілетін жақсартады нейрондық жүйені белсендіреді қан тамырларын кеңейтеді миды оттек жетіспеушілігінен қорғайды мидың жұмысын жандандырып есе сақтау қабілетін жақсартатын дәрілер мұнымен бітпейді сіздің қазіргі жағдайыңызды толық тексеріп тағы да қандай дәрі дәрмек қабылдау керектігін невролог дәрігер ұсынады денсаулығыңыз мықты болып ешқашан ауырмаңыздар